Внимание! Говорит Москва! Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Қаншама ғұмырды қыршыннан қиып, аналарды жесір, балаларды жетім қалдырған сұм соғыстың аяқталғанына биыл 75 жыл толып отыр. Бұл жеңіс бізге оңай жолмен келген жоқ. Нәубет заманда бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарған кеңес үкіметінің одақтас мемлекеттері бірлік пен ынтымақтың тамаша үлгісін көрсете білді. Нәтижесінде көгімізде жеңіс туы желбіреді. Сол жеңісті жақындатқан жандардың бірі Әли Әскеров. Кавказ тауының баурайында дүниеге келген Әли Әскеров 1942 жылдың қаңтарында ұрыс даласына аттанады. Небәрі 20 жастағы жас жігіт Украина, Белоруссия, Польшаны азат етуге атсалысқан. Қатардағы жауынгерден бөлім командиріне дейін көтерілген жүректі жігіт Берлинге дейін басып алу жорықтарына қатысады. Берлинде олдым. Штутгартта олдым. Ha, Elba'da oldum. Elba. Siz çay di Elba. Ha, vay. Beni evin elinden kaldırıp çaydan oyak attı. Benimki gün aklımdadır. Abile bir alıp Elba'nın üstünden oyak attı. Allah saklayandan sonra balam saklaydı. He. Allah size de bir gün versin, yaşıma yetersiz. He. Yollarınız açık olsun. Allah üstünüze olsun. He. Жастайынан темірдей тәртіпке үйренген Әли Ақсақал сол мінезінен әлі күнге дейін танбаған дейді балалары. Басынан өткерген оқиғасын өсиет қылып айтып отыратын қазыналы қарт әрбір істе шыдамдылықтың шығаратын шыңының биік екендігін айтады. 42 жылы барғанда бірінші пехотада неған. Онда жаңағы немістің нелерін солдаттармен жаңағы мосты жардық деді, мина қойдық, жаңа немістің нелері өтпесін деп сондай нелерді істедік. Одан Польша, Венгериядан бәріне Германияға шейін барған. Ол Германияға барғаннан кейін онда командир отделения болдым дейді. Білмеймін, неше немістерді жұмысқа алып барып, немістерді пленге түскен немістерді жұмыс істететін едік дейді. Одан кейін жаңа соғыс біткенде сондай көп қиыншылық көрдік дейді. Ашаршылық болды. Енді соғыста не қылып көрдік қиыншылық. Одан кейін Германияны деді басып алдық. Германияның 9 майда сояқта болған жеңіс күні. Соғыс болғаннан кейін үйге қайтайын десе жаңа бәрін көшірген. Онда әкемнің еш бір я әкесі я шешесі еш нәрсесі қалмаған. Әке шешесі сояқта қайтыс болған, әкесі жолда қайтыс болған вагонда. Сонда әкемнің бір жалғыз өзі. Бияқта келіп, бияқта да сапқозда осы ауылда барлық ауылға су каналында істеп, су тарқатып, сонда не қылып істеген әкем. Еңбегі бияқта да көп не қылып, не қылды. Сонымен өзіміздің сол 4 бала шағаны өсірді, Құдайға шүкір. Немере, шөбере, шөпшек болды. Бір 60-қа жақын бармыз бәріміз сондай. Рахмет айтамыз, осындай әкеміз бар, шешеміз болғанына қуанамыз, осындай әке шеше бізді өсіріп, осындай күнге жеткізгеніне рахмет, әкеміздің алдына басымызды иеміз.
1945 жылы жеңіс күнін Берлинде қарсы алған Әли Әскеров соғыстан кейін 3 жыл бойы кеңес әскерінің қатарында қызмет еткен. Сұм соғыстың зардабы ауылдағы ағайынды да айналып өтпеді. Ата қоныстарын тастап кетуге мәжбүр болған Әли қарияның ел жұрты Орта Азиядан бірақ шыққан. Ата-анасының өмірден озғанын туыстарымен қауышқанда бірақ естіген жас жігіттің шерлі көкірегін ән ғана жұбатып келеді. 98 жасқа келген ардагер сол әнді әлі күнге дейін айтып отырады. Canım ana, gözüm ana, südün endim kana kana, indi kaldım yana yana. Ana yoktu, ya hayır da gele saç dökey. Ana yoktu, ya hayır da saç dökey. Bacı yoktu, valla gözde de yaş dökey. Kardeş yoktu, mezerime de taş döke. Garibim mezeri bir çal dey. 1949 жылы туыс апасы Альфияның қолына келін түсіріп қуантқан Әли Ақсақалдың 1955 жылы тұңғыштары жанат дүниеге келеді. Араға бір жыл салып 1956 жылы Шымкентке қоныс аударған Әли қарияның отбасы тамыры тереңге жайылған бәйтерек секілді. Еңбектен бір күнде қолын үзбеген ардагердің өмір жолы көпке үлгі. Әкеміздің өз қасиеті, ол шындықты жақсы көреді. Сол шындықты бізге үйреткен. Еш жұмыста да, неде де барлық бізге тәрбиелі болыңдар. Оқуда болсын, қай жерде болсаңда да тәрбиелі болып жүріңдер. Сол шындықты, әр уақыт шындықты сөйлеңдер, шындықты айтыңдар. Сонда үйреткен бізге. Өз әкеміз бұрыннан бері бұл өзі физически немен жақсы не қылған, шұғылданған. Жұмыста болсын, үйде болсын, физически нәрсені жақсы көрген өзі. Жаяу жүрген көбінесе, сол денсаулығы соның арқасында деп ойлаймын мен. Сол тамақтануы несінде өзі не қып, керек тамақтарын жеп, сондай өзі өзін күтіп ұстап жүрген кісі. Тіршіліктің көзін тұмшалаған қара түнекке мойымай, жарқын өмірге қарай ұмтылған ардагер азаматтан 56 немере шөбере шөпше көрбеген. Бойында кәріліктің белгісі болғанымен, әлі күнге дейін көзілдіріксіз газет оқып отырған Әли қария ән салудан да қол үзбеген. Кейде жабырқаған жүрегін әнмен емдейді. Мен 17 жасымда осы атаның қолына түстім. Со атаны қаталдығы үшін осындай тәрбиелі балдар өсірдік, осындай семья болдық. Сол кезде аталар жақсы қатал ұстар еді, келіндерді, балдарды. Сол үшін осындай неге жеттік, дәрежеге жеттік. Ата қазір отырғанмен бәрібір балдарын қатал ұстайды, балдар да соны тыңдайды, немерелері болса да сыйлайды, көп сыйлайды балдары, немерелері, атаны сыйлайды. Отырғанмен бәрі ата оларды контрольда тұтады. Чем папаларына қарағанда ата оларды ұстайды, бат контроль ұстайды. Жүректі жауынгерлер қандай қиындықты бастарынан өткерсе де мойымады. Болашақ ұрпақтың азат таңы үшін бастарын қатерге байлап берді. Сол батылдық бізге жарқын өмір сыйлады. Мен атамды жақсы көремін. Атамның қызымын. Олар жақсы ата. Жыл сайын қатары сиреп бара жатқан ұлытан соғыс ардагерлеріне қандай құрмет көрсетсек те жарасады. Олардың қала бойынша арамызда жүргені небәрі 40 қана. Қазыналарымызды көзі тірісінде құрметке бөлейік. Güzel güzel toylar görün balam. Ahırınız, ömrümüz uzun olsun.
Allah üstünüze boksun. Haliye geçseniz yollarınız açık olsun babam. Rahmet abesine. Rahmet. Сүйіп өскен әсем гүлін құшаққа жиып өскен жиып өскен жиып өскен аққу қостым бейне бір Баласындай сұлу сазды жастықты Күйін кешкен Күйін кешкен Күйін кешкен Әлия Батыр қызы сен Шолпан жолдыз өзімсің Шоқтай жарық Көз алмаймыз көркіне Тоқтай қалып Тоқтай қалып Тоқтай қалып Туған жердің төсінде Мәңгілікке тұр ғой сенің жүрегің Оттай жаны, оттай жаны, оттай жаны Altyazı M.K.